Жиылған студенттер назарына біз октябратпыз, жыл 12 ай, балалар әні, махаббат назы, тағы да басқа 10-нан астам жинақтардың авторы, жазушы, доцент, журналист Құдиярбек Молдабайұлы Ағыбаев 13 қараша күні Қайнар Академиясының жас журналистеріне кездесу өткізді. Жазушы ақын ағамыз өзінің жазған жинақтарын таныстырды және өмір жолы мен жастығы туралы көптеген әңгімелер айтып, әзілдесіп, бастан кешкен қызықты оқиғалардан сыр шертті. Бір сөзінде ол: әрине, Сәбит Мұхаммадтардың көзін көріп, өзімде бір студентім қазір айтады, ағай, сіз стәнді де көрдіңіз ғой дейді. Ойбай, бірге сыр ішкенмін дедім жаңа. Сіз қай заманда тұрғансыз дейді ғой жаңа. Сәбит Мұхаммадты көрдік дедім ба? Тыңдады, сөзін тыңдады, Мұхаммад Мақатаевпен бірге жүрдім. Суреттеріңіз бар, бірге түстім деп түстім. Сіз стәнді көрдіңіз ғой дейді. Ойбай, бірге сыр ішкенбіз дедім жаңа. Сол айтпақшы, көп көрсең, көп сапар шексең, көп адамдармен бірге жүрсең, өзіңді содан береміз. Сондықтан да сендерге айтатынмын, апай, ағай бізге немізді шегелеп дейді, біз адам болады дегеннен гөрі, біз апай сияқты, ағай сияқты адам болуға ұмтыламыз деп оқысаңда, сонда ғана жегесіне бекіп алады. Мысалы, мен бір болу керек, оператор өзіңде, жаңағы репортер өзіңде, сонымен екеуміз кетеміз, операторымыз бар. Соны кетеміз, 45 күн бойы қандық. Күн сайын репортаж түсіреміз де кешке жақын Алматыға жібереміз поштамен. Білімнің қайнар бұлағында жүрген студенттерге жазушы ағамыз тек алдыға ұмтылып, биік белестерге өрмелеуден қорықпауды айтты. Ал ендігі журналист ағамыздың өзінің автобиографиясына тоқтала кетейік. Құдиярбек Молдабайұлы Ағыбаев, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Қазақстан журналистер одағы сыйлығының лауреаты. Құдиярбек Молдабайұлы Ағыбаев Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының кино және телевизия режиссурасы факультетінде 10 жылдан астам доцент болып қызмет етті. Айтылған барлық әңгімені студенттер құлшыныспен тыңдап, алғыстарын білдірді.